Қайырлы күн баршаңызға. Бүгін сіздермен борщ дайындаймыз. Өте дәмді, ерекше болып шықты. Сіздерге жасау жолымен бөліскім келіп тұр. Каналымды жоғалтып алмау үшін тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Және қоңырау белгісін басып қойсаңыздар, жаңа шыққан рецепті көріп отырасыздар. Ең алдымен етімізді салып қайнататын боламыз. Етіміз қайнаймыз дегенге дейін көкөністерімізді турап бастаймыз. Ең алдымен пияздарымды жіңішке етіп турап алдым. Одан кейін бұл жерде турайтынымыз картоп және капустаны тураймыз. Қалғанын сәбіз бен қызылшаны теркадан өткізіп аламыз. Етіміздің көбігі шығып бастады. Енді осы көбігімізді тазалап алатын боламыз жақсылап. Одан кейін туралған көкөністерімізді қуырып бастаймыз. Ең алдымен тавамызға майымызды құйып қыздырып алғаннан кейін пиязымызды, одан кейін сәбізімізді, қызылшамызды барлығын жақсылап қуырып аламыз. Етіміз уже пісіп қалды деген уақытта етімізді судан шығарып аламыз және етін бөлек тураймыз. Одан кейін капустамызды жіңішкелеп туралған салып, осы сорпасында қайнатамыз. Сорпамызға туралған етіміз салдық. Енді картопты салып 20 минуттай пісіріп алатын боламыз. Сорпамыз дайын болды. Картопымыз пісеміз деген уақытта
Осы қуырылған сәбізімізді, қызылшамызды барлығын қосып жақсылап, тағы да 15-20 минут қайнатып аламыз. Осымен біздің борщымыз дайын. Жасап көріңіздер, өте дәмді, ерекше болып шықты. Каналымды жоғалтып алмау үшін тіркеліп алуды ұмытпаңыздар. Ас болсын, сау болыңыздар.